Балаларда тілдің шығуына байланысты ырықты зейіннің саңылауы байқала бастайды. Зейін дегеніміз ой санамыздың белгілі бір іс-әрекетке шоғырлануы. Ол үлкендердің ықпалымен балаларға түрлі талаптарды орындатып үйретуіне орай дамып отырады. Жастәурен бағдарламасының кезекті саны баланың зейін қабілетін арттыру әдістеріне арналмақ. Мектеп жасына дейінгі балалардың зейінінің қалыптасуында атана мен балабақшаның алар орны ерекше. Бала бұл жаста өте ізденімпаз, қызыққыш болып келеді. Олардың есте сақтау қабілеті де жоғары болады. Бұл қаламыздағы номері 175-ші бөбекжай балабақшасы. Мұндағы тәрбиешілер балалармен әңгімелесу, сөретпен жұмыс, ойын жаттығу, сергіту сатысында түрлі әдістерді қолдана отырып, бала зейінін дамытады. Зейін ең алдымен көңіл-күйдің нәтижесі. Сабақты біз әр баланың көңіл күйіне мән беріп, көңілді сәлемдесуден бастаймыз, дейді балабақша меңгерушісі Нағима Рүстемқызы. Балабақшада таңғы балаларды таңертеңгілік қабылдаудан басталады, яғни балалар балабақшаға қандай көңіл күймен келді. Мысалы, бір бала ұйқысы қанбай келеді, бір баланың жаңағы ата-әжесінен ажырағысы келмей келеді, бір бала мамасымен базарға барғысы келеді. Сондықтан да біз әрбір балаға жеке көңіл бөлеміз. Оның барлығы қабылдау сәтінен басталады, таңертеңгілік тамақ ішу сәтінде қадағалаймыз, одан кейін жаңағы оқу қызметінде қадағалап отырамыз. Мысалы, бір бала отырады, оқу қызметінде өзін өте төмен жаңа көңіл күйі жоқ отырады. Али, саған не болды? Менің мамам мені бүгін киноға апарам деп еді, бірақ мамамның уақыты жоқ. Біз сол кезде қолданатын әдіс тәсіліміз, Али, сен қазір сабақ, оқу қызметін жақсылап, мына жапсыру сабағындағы мамамызға арналған гүлді жақсылап, әдемілеп жапсырып, кешкісін мамамызға сыйласақ, мамамыздың көңіл күйі көтеріледі. Сол кезде кешкісін біз анамызбен кинотеатрға барып, кино тамашалаймыз. Бала қуанады, баланың зейіні өзгереді, көңіл күйі ерекше болады. Тазалық сақтау, ойыншықтарын, киім-кешектерін жинастыру, үлкендердің айтқанын тыңдай білуге баулу секілді әдістер арқылы баланың ең алғашқы зейін қабілеті дамиды. Мектеп жасына дейінгі балалардың зейінінің қалыптасуында ойын әрекеті ерекше орын алады. Ойын арқылы бала түрлі объектілерді көреді, естиді, байқай алады, фактілер мен құбылыстарды бір-бірінен ажыратып, оларға назар аудара бастайды. Зерек бала, алғашқы қадам, біз мектепке барамыз атты бағдарламалар бар. Біз осы бағдарламалармен жұмыс жасаймыз. Енді балаларды қазір барлық техниканы меңгерген балалар қазір кішкентай болса да олар барлығына талпынып отырады. Олар өте қызығушылық өте жоғары. Есте сақтау қабілеті, ойлау қабілеті, ол мына жан-жақты өзіміздің ортада жүріп атқаннан кейін мына үлкенмен қалай сөйлесу керек, кішімен қалай сөйлесу керек, жаңағы инабаттылыққа, әдептілікке, жаңағы кең пейіл болуға, жүрегінде иманы бар бала қалай болу керек, мына осының барлығын педагогтар күнделікті қамтып, өздері айтып түсіндіріп отырады. Бұл жаңағы өзіміздің мынау халықтық ертегілеріміз бар, әңгімелеріміз бар, аңыз әңгімелеріміз бар, мына осының барлығын баланың санасына құйып, жаңағы балалардың ойлау қабілетін арттырып дамытып отырамыз. Бұның үлкен тәрбиелік мәні бар. Мамандардың айтуынша, оқушылардың зейінін дұрыс қалыптастыруға мұғалімнің жеке басының үлгі өнегесінің де маңызы зор. Егер мұғалімнің өз зейіні дұрыс ұйымдаспаған болса, яғни ол біресе оқытып тұрған сабағына, біресе сыныптағы оқушыларға алаңдап, нені бастап, нені қойғанын есінен шығарса, ол оқушылардың зейінін дұрыс тәрбиелей алмайды. Керісінше, мұғалім бала үшін жаңалық ашып, сабақ барысында түрлі бейтаныс көрнекіліктер мен байқағыштықты зейінді арттыратын түрлі әдіс-тәсілдер қолдана білсе, баланың соғырлымын тасы ауып, сабақты жақсы түсінері сөзсіз. Бала оқу қызметіне отырған кезде ешқандай артық дыбыс, шу болмау керек. Тек қана баланың зейінін тәрбиешіде өзіне аудара білу керек. Өзіне қалай аударады, өзінің жаңағы дауыс тембрімен баланы. Одан кейін жаңағы ертегі желісін көрсетіп жатырмыз ғой балаларға. Қазіргі оқу қызметі ойын түрінде өтеді балабақшада. Сондықтан тәрбиешінің дауыс ырғағы музыкальны, әуенді болу керек. Жоғары, төмен, қалыпты, орташа жағдайда. Мысалы, жаңылтпашықты айтқан кезде тез және жай тез жоғары болады.
махал мәтелді де айтқан кезде, отан туралы айтқан кезде, патриоттық сезімге тәрбиелейтін нақты дауыспен айта білу керек бала. Соның барлығын тәрбиешілер балаларға дұрыс үйрете білу керек. Енді үйде де ата-аналар балаларын таңертең балабақшаға алып келгеннен кейін, кешкісін алып барғаннан кейін, әр ата-ананың сұрағы, балабақшада не үйрендің, не істедіңдер? Сол кезде бала көргенін барлығын айтып береді. Үйде мысалы ата-аналар компьютер қосып береді, планшет береді, теледидар, мультик қосып береді. Сол кезде баланың зейіні мультикке ауған кезде, мысалы есіктің соғылған қоңырауының өзі баланың зейінін аударады. Тұлға ретінде баланың жеке қызығушылығы мен пікірімен санасу әлбетте дұрыс. Алайда олардың қалауы мен бағытын реттеп беру ата-ананың басты міндеттерінің бірі. Яғни түрлі үйірме, қосымша сабақтардың мағынасы мен пайдасын ұғындыра отырып, жалқаулыққа алып келетін компьютер, планшет, телефон сынды заттардан бір ауық зейінін басқа пайдалы іске аударғанымыз жөн. Айналысқан ісіне зейіні азайып, қызығушылығы төмендей бастаса, баланы мадақтау, шабыттандыру әдістерін тиімді қолдана отырып, бастаған ісінен нәтиже шығаруына көмек бергеніміз абзал. Енді бір жағынан қазір телеарналарды қарап отырсақ, телеарнада неше түрлі мультфильмдерді көрсетіп жатады. Бір мультфильм тәрбиелік мәні болып жатады, а біреуі керісінше кішкене қиын, сондай бір психологиясын әсер ететін мультфильмдерде болып жатады. Енді бізде өзіміздің қазақтың халық қазір соңғы кезде шығып жатқан мынау ертегілер өте жақсы. Ертөстік ертегілері бар, Алпамыс деген ертегілер ертегі өткенде шықты керемет. Міне осындай ертегілерді арқылы балалардың ойлау қабілеті, жан тазалығы, әдепті болуға, өзін жақсы салиқалы ұстай білуге өте тәрбиелік мәні бар деп айтамын. Баланың жаңағы көпшіл болуына, бауырмал болуына зейінін тоқтатып, соған тәрбиелейміз балаларды. Ата-аналарда кешкісін үйіне барғанда, мысалы, бір үйден екі бала келеді балабақшаға. Бір баланың көңілі өте жоғары көңіл күйде, бір баланың көңілі орта көңіл күйде барады. Енді кешкісін үйге барған соң анасы сұрайды: «Балам, саған не болды? Бүгін біздің Айсылу өте көңілді келді, ал Алинур көңіл күйі жоқ. Не болды?» «Біздің топта бүгін маған Алихан ойыншағын бөліспей қойды. Неге?» Сен де келеші ол барған кезде ойыншығыңды сен берсең, келеші ол саған береді. Сол сияқты балаларды бір-біріне деген бауырмалдылыққа, көпшілікке тәрбиелейміз. Ата-аналарда осыған көп көңіл бөлсе екен деп сұраймыз. Ғалымдардың зерттеуінше, түрлі қылмысқа барып, зұлымдықты жиі жасаған жандардың қателігіне көбіне олардың бақытсыз балалық шағы, отбасылық тәрбие мен әлеуметтік жағдайының төмендігі себеп болады екен. Ел болам десең, бесігіңді түзе деген халық даналығы осыдан сақтаса керек. Олардың әлеуметтік жағдайына ғана емес, ішкі жан дүниесіне көңіл бөліп, жиі сырласқанымыз абзал. Тіпті үй тапсырмасын орындату кезінде баланың зейінін алаңдататын сырттағы ойын, теледидар даусы, компьютер сынды заттар баланың зейінінің шашырауына себеп болады. Талпынатын өмірге деген құлшынысын арттыратын жағдайларда баланың еңбегін бағалап отыру керек. Бұл сенің қолыңнан келеді, сен жасай аласың. Кез келген іс-шаралардың барлығында бала белсенді араласып атсалысып жатса, міндетті түрде баланың жаңағы жасаған еңбектерін бәрін бағалап отыру керек. Сол кезде баланың жаңағы жоғарыға кішкене ұмтылысы, үдерісі өркендеп, сондай бір жақсы талпыныста болады. Әр ата-ана өзінің баласына жақсы көңіл бөлсе екен деймін. Ол баламен өте жақсы тығыз қарым-қатынаста болса екен деймін. Мысалы, үйде балабақшадан келгеннен кейін үйдегі тәрбиесіне көңіл бөліп, жаңа бүгін менің балам немен айналысып жатыр, не үйреніп келіпті, және мынандай мультфильмдерді қараған кезде де кішкене қадағалап, қандай телеарнадан қандай бағдарламаны көріп жатыр, кішкене бала өзіне балаға үлгі боларлықтай бағдарламасын қарап отырса, баласыға жаңағы ақыл кеңесін беріп отырса, бұл нұр үстіне нұр болар еді. Ендеше бауыр еті баламыздың зейіні тек жақсылыққа бағытталып, игі іске артуына атсалысайық.